Үйіңізге игілік, балы бізім телеқараушылар. Кеш яқшы болсын юртымыз деп аталған программамызды баслаймыз. Бұл көрсетуде сіз туған тілдің халқылар ара күніне бағысталған икон репортажды. Студияда филология ілімлерінің кандидаты Шайдат Азаматына Курмангуловадыман, оның яңы шыққан кітаплары ақында кеңесуді, им Әділхалық ауылының есілі яшаушысы Айсе Абай Керейтовамын йолғысты қарамаға боласыз. Сонымен біз бастаймыз. Программамызды игі құтлаудан басламыз келеді. Навруз айымызда халқымыздың бірнеше сыйлы әдемлері өздерінің туған күнлерін белгілейділер. Олардың санында отставкада төреші Шабан Сейітов, Әдихабл районының электроқуатпан әжетсіздеу бөлігінің табандасы Мұхарби Байбайысов, налог службасының бас өкметлік инспекторы Анжела Ламшукова. Туғанлардың, унаджалардың, сикалилердің, емтомалардың тұқымлары құтлайдылар. Яшауларында оларға тек игілікті, нәсіпті, ем берекетті сағынадылар. Олардың туған күндеріне басылап, сосы ерді береміз. Hey, hey,
Балы қараушылар, сөйлі болса, бізім студияда қонақта филология әлмілерінің кандидаты Шайдат Азаматовна Курмангулова. Шайдат Азаматовна, сосы әліміні айтпа болеқ язылықтың егі күнінде біз бек егі себеппен елғысамыз. Сосы озған елдің ішінде сізде бір тұл үш кітап шыққан. Емсо кітаптың әлбетті әр қайсы кітаптың де өзінің мәнесі бар. Ол бізімні айтулы ноғай яратушысы, шәйір, Зейд Кайбалиевтің яшау елына бағысланған кітап. Ем бізім ноғай адабияттан екі хрестоматия 9-шы, ем 10-шы класслар үшін. Ем әлбетті мен сосы сізің яшауыңызда икон мәнеді тұтатан әдем, оныман көпейлар таныс болғасыз, оныман айқасып, оның яшауына да өзіңіздің бір үлісін кіргізгесіз. Еміні ол дүниядан тайғанылы көп еллер болса да, Зейд Кайбалиев бізім халқының есінде әлді яшайды. Алла шүкір, сосы халқтың есінде Зейд Кайбалиевті сақлау үшін сіз бек икон құлық еткесіз. Ем сосы кітап ол бір елдің, бес елдің туыл, ол 10 елықлардың со еткен ісінің бір тамамы. Біз осы кітаптың шығуыман сізді әлбетті ақ жүректен құтлаймыз. Сосы кітаптың ызы қалын болып, оның артынан тағы бізім ноғай айтулы әдемлер ақында, язушылар, шайырлер ақында, бізім оқымыслы әдемлеріміз ақында тағы яңы кітаплер шығарылар деп сенеміз. Бір өзіміздің көрсетуімізде біз Зейд Кайбалиев ақында сізбен бір хабарласқан едік. Ол қайдай әдем болған, қайдай бізім ноғай халқтың яшауына үлісін қосқан. Ама елбетті бүгін сол затты тағы да бір есімізге түсіріп, ең басты сосы кітап қайтып түзілген, оның баспалауы ойыңызға қайтып келген, ең де мәнелі деп сосы кітаптың ішінде өзіңізге не затты санайсыз? Сау болыңыз, мені сосы көрінішке шақырғаныңызға, телеқарашыларға айтқым келеді. Сіздің әрбір үйіңіз, әрбір әйелде игілік болсын, тынышлық болсын. Сосы қиын елларды Аллах бізге денсаулық берсін, бәрімізге де. Әрбір үйде сүйініш болсын. Соны мен сізге Алладан тілеймін. Енді сіз айтқан затлар үшін мен Зейд Кайбалиевтің ақында біз көп сөйледік, көп айттық. Сонан себеп мен оның биографиясына, затына тоқтағым келмейді. Оның бәрі заты да мына кітаптың ішінде бар. Тек айтқым келеді аны, кітап қайтып түзілген, немен түзілген деген сұрауларға жауап бермеге боламыз. Міне 15-ші өмірден алып біздің ноғай шайырларымыз ятлаулар жазғандар, толғаулар жазғандар. Ене сол 15-ші өмірден бізге сөйлеуге күнгі сол сөз келген. Сонынан себеп мен Шалгизден бастағым келеді. Сізде өлерсіз, өлеріміз біз өзіміз, өлгенде үмілер екі көзіміз, біз өлген соң қалғанларға сөйлер бізім сөзіміз. О сөз сөйленеді 15-ші өмірден алып, Шалгизді айтпайтаған адам жоқ. Түрк мүлеттің ішінде Шалгиз белгілі, Шалгиз философ, Шалгиз ақылы, Шалгиз ақында білбіл, шөлдің білбілі деп те айтадылар Шалгиз ақында. Сонан себеп сөз өлімсіз. Сөз өлімсіз, еміні өлімсізгі шәт болады Зейд Кайбалиевтің кітабы, шыққан кітабы. Зейд Абдулхалимович Нефтекумский район, о заманда Ачкулакский район еді, сонда туған губерния еді, Ставропольский губерния да затты. И ол
ақылы Адем атасы да ақылы болған. Неге десең, Ачкулакта орыс мектебі ашылғанда, оны бастенде орыс мектепке беріп, онан соң медреседе құтылтқан. Сонан себеп, Зейд Кайбалиевке біраз яшауда да еңіл болын орыс тілін ару білгеніне. Ол екі қауғады өткен. Граждан соғысында өткен, ұлы қауғады да қауғады да өткен. Сонан себеп, граждан соғысында ол 18 жасында шақырылған армияға. Ем сонда ол писар болып құлық өткен. Писар деген ол үйкен, үйкен борыш, үйкен яуаплы құлық. Неге десең, ол орысша білмейін болса, ол писарда болып отырақты өді. Полкның писары болып отырақты өді. Сонан себеп, оннан соң оның пайдасы тигені колхоз «Правда» деп газет ашылғанда, 32-нші жылда Ачкулакта. Зейд Кайбалиевті зам редактор етіп аладылар. Оннан соң газеттің басшысы да болып құлық өтеді. Неге десең, ол зат, ол тиесілі Зейдке, неге десең, ол тіл біледі. Екі тілді бірде етіп білген. Оннан басқа болып, ол араб тілін деп бегару етіп білген. Міне өзілі, міне кітапта алған адамдар, мен соңында сөзілікті беремін. Араб, фарси тілінден дүниемен бір сөзлер бар. Бір кесеклерін өтірген айтпаймын, бір кесеклерін кіргізбейді қалдырғаман, неге десең, мәнесін шеше алмадым. Мәнесін таппадым басқа сөзліклерден. Сонан себеп, ол тағы да незат ақында айтады. Оның білімін ақында, оның жоғары білімі болғанын ақында айтады. Құрманәлиев, Муса Құрманәлиевтің қызы мақала жазған біріншілерге қиын еді деп. Атасының ақында. Со заманда айтады. Міне, Құрманәлиев, Жәнібеков, Кайбалиев, болсын, Ғаниев затлар жиылса, олар арабша сөйлегендер дейді. Араб тілінде бір-бірімен араб тілінде сөйлегендер дейді. Олардың жоғары білімі. Олар шынты интеллигенция болған. Со заманда, 20 өмірдің басында, енесе бізім ярақландырушыларымыз шынты интеллигенция болғанына шағат болады. Бір тіл білмей, бір неше тіл білген. Түркпен түрлікте білген, татарша да білгеннер олар. Сонан себеп, айқасқаннар, журнал ауысқаннар, со білімлерін өстіргендер. Емінде кітап неге туғанды? Мен өзім айтқаман ана көріністі де, мен айқасқаман біраз Зейд Абдулхалимович бен, оның юбилейіне де барғаман, юбилей түзгенде де біреуді білмейін заманда өзім құрап, андамында тел соғып, халықты жиып, сонда 4 күн, 5 күн тұрып, Қаратөбеде юбилей еткеміз. Сонан соң, оннан соң, мені тілеп, ол сен бармай болақ тұлсын деп тереклі мектепке де барып, оның юбилейін Рахметовтың пен бірге сон юбилейінде тереклі мектепте етілінді. Ол үйкен мүсіреу өтті ол затқа. Неге десең, көп затқа есетілмей қалады. Ол үйкен адам екен, ол білімлі адам екен. Көп адам білмейді. Білмейін. Ол заманда да білмейін. Білмейін затты қалады сөйтіп. Ол школда 45-ші елда қауғадан келіп, 57-ші елға шекіл школда мектеплерді құлық өткен. Не тақыл бала тәрбиелеген. Не тақыл не шақылы балаға олар білім бергеннер, елға салғаннар, яшау елына. Ол затларды естілмейділер. Міне сөйлегі заманда да көп затқа, сонда үйкен ару затларға ес бермейділер. Сондан себеп мен құлығымды басанда, әлмі құлығын басанда,
бізге ару көп заман беріп, бірерде елда екі ай, елда бір ай бізге Москваға командировка беретін еді. Сөлі алдын библиотека Ленин еді, сөлі российский библиотека бізге командировка беретін. Со заманда біз, мен Ачкулақта шығатан, Тереклі мектепте шығатаған, Қарашай Шеркеш областта шығатаған газетлерді қарағанман. Неге десен, олар бірінші елді соннан алғанлар. Шайырлық елларын соннан алғанлар. Сонда бірінші апыл-тапыл болса да ятлауларын сонда баспалағанлар. Сонан себеп соны қарағанда мен көп затты карчикеге түсіріп алдым. Онда да компьютер жоқ, зат жоқ. Біз менде онлаған тептерлер жатады, қолмен жазылған бәрісі де. Сонан себеп. Соны алғаннан соң мен ойландым. Ондан соң бізім институттың архивіне барғанда оның қолжазбасын таптым. Қолжазбасы дегені машинка мен соғылған. Ашим Имамазимович Секалиев экспедиция барғанда кімнің Зейд Кайбалиевтің құлығын ала келген. Ол да фольклорда жатқан, литературада жатпай, сонымен ақтара-ақтара келгенде сонан оны таптым. Оның соң языковедлерден қарағанда ноғай атлар, ер әдемлерін, қысқа аяқтыларын әдемлерін көп жүзден артық жиған. Оны да салдым. Сүйте-сүйте-сүйте жиыла-жиыла келе мынадай кітап болды. Оның нелері онда кірген библиотека Лениндан, бізім институттың архивінден, ноғай жазушыларының жиынтығынан, өзінің бір кішкене-кішкесі бар, сіз білесіз, сонан соны кіргіздік. Ондан соң оның архивінен Ашим әкеген, Ашим Имамазимович әкеген архивный материалды ол кірді. Ондан басқа болып репортаж болған еді Тереклі мектепте оның юбилейінен. Олар кірді. И оннан басқа болып өзі жазған мақалалар, наставник деп Жәнібековке бағысланған мақаласы, олар бар мақаласы мен кірген. Ондан соң оның ақында кім жазған? Ол оғының еткен құлығына баға берген әлімлер оға жазған. Емді мұны Шейх Мұрзаев, Джалалдин, Ашим Секалиев оннан язып алған затлары көп. Көп еді. Сонынан Насыпхан Хусиновна Ашим Имамазиевичтің архивін қарағанда бірге сегіз зат тауып Шейх Мұрзаевті оны маға беріп, мен мұнда қосқаман онда. Біреу де болсын, екеу де болсын, сода болсын, қосқаман. Не десең, ол оның құлығы. Оның ятлауын кім көшіргенді? Міне, сіз көшіргенсіз, соны да бергемен. Переводі на русский язык деп, творчество Зейда Кайбалиева на русском языке деп. Екі ятлау болсын, бір ятлау болсын. Ол оның сыйы, оның несін көргістеді. Сүйті-сүйті несінде сөзлігін мен айттым, сөзлікті бердік, бергеміз. Енді маға мен өзімі ярайды. Хат ауысу. Неге десең, адам хат язса, оның ішкі дүниясын көресін. Оның мұндақ болғанын көресін. Ол бір затқа үйрегі қиналатанын көресін. Оның сүйінішін көресін. Сондан себеп, мұны сөйлі хат ауыспайдылар, үйтіп қол язба болып, қолыман язып. Маға бек, мен өзімге язған хатларды бәрсінде сақлағаман. Бір ерде Софья Хамидовна Жәнібекова, Калмыкова язған екі хатын тауып,
оны қосқаман. Онан соң Каракаев Юмауға язған екі хатын қосқаман. Онында Кайбалиевлердің айеллері еберіп. Ол әрбір хатында кеңес де береді. Міне Юмауға, Юмау Каракаевқа кеңес еді. Юмау, мен сенің бетіңді көргін жоқпан дейді. Но сенің хатыңа көрі мен сен ақылла демекесін дейді. Ине соныман барсаң дейді, сен жолдан таймассың деп. Ару кеңеслер береді, яс адемлерге затқа. Соларды жия-жия, міне надай книжке болыр деп, көтірі ойланғанда жоғы. Ене соңында тамамына қаранда, мынадай зат болғанына өзімді бек сүйдемен. Емді, мен айтаман, мен білістен, нау халыққа, не, сауға. Бек икон сауға, шайдат азаматын, халыққа сауға. Бірерлер айтады, он ятлауының манесі, йоқ, зат йоқ деп. Йоқ, о туратуы. Ол өзінің заманына демі. Ол өзінің заманының несін әлін язған, адемлер ақында язған, шөлі ақында язған, көтірі топырақ болып қаған шөлі. Оның ятлауында әр бір ятлауы бір зат, бір заманды, бір проблемады көтіреді. Міне Шалгезді алып қарасақ, и басқа шайырлерімізді. Олар өзлерінің заманын қайтып язғанды. Тимур, хан Тимурдың ақынан да басқа ханнарды, ордады шашатаған ханнарды затылар. Біз сөлі қайтып аламыз оны. Оны біз олардың заманынан, біз өзіміздің тарихымызды білеміз. Сондан себеп, Зейд Кайбалиевтің, Курманалиев, Мусадың затлары да басқалар яңы язып со 30-шы жылда сөз айтқанлар әрбір сөздері олардың баға. Мен міне сөйле о революцияның ақынан жазған, Лениннің ақынан жазған, олардың Ленин болған. Ше о заманда. О заманда болған. Біз о тарихымызды ұмытпаға керек тұрмыз. Ленинді де болсын, кімді де болсын. Олар со заман адамы. Ем со заманға бойсынып, бойсынмайда болмай идеологиядан нетіп. Язақ босаларда тартынғаннар бір кесеклеріне. Ну, мен ойымша, олардың әр бір сөзі алтын демеге боламыз. Сөйле оғынды. Ем бұна кітапты алған адам, олар қарасынлар, науы ескі затларды язған, анауын язған, мынауын язған деп айтпасынлар. Неге десең, олар өзлерінің заманына көрі, өзлерінің яшауына көрі, өзлерінің өкіметіне көрі сүйті язғанлар. Аңлаған жоқ бұр, біреу әкеткен, біреу әкелген, жоқ ызын таптырмадылар. Қызларына да тел соқтым, ұлларына да тел соқтым. Сау осын Айсылу Кайбалиева, несі жиені, Кайбалиев, Зейдтің жиені Айсылу, бек ярдам етті, көп картілерді еверді, газетлерді затты еверді. Ол біраз аңлайтаған адам болып қаған. Сонан себеп, мен айтатаным, оның жиғаны, оның язғаны тұрған болса, науы екі кітап болып шығы яғады. Ол соғаны со шіріген неткен затлары, ол язушыға қайды икон йойым, ол қайтып оны өзің жүрегінде қайтып кешірген ол затты, қайтып бірерді де сақланмай қалған зат, олға икон-брикон қайғы болған деп. Қайғы болған, ол айтатан еді. Шайдат, менің неткенім біреу школға кетті, біреу аряқа кетті, біреу мұнияқа кетті. Міне Курманалиевтің затларды сөйтіп шашылған. Міне мен сөйлі Курманалиев, Муса Курманалиевтің несінмен, яратушылығымен қаршеге мен. Ол көп еткен, ноғай
адабиятына, маданиятына көп зат еткен Муса Курманалиевич. А онда мені бір затларын жіберділер, то суда қалған, то тасланып қалған. Мені ұлларына тел соғаман, ой, бізім затларды школлара кеткен еді. Мен айтамын, жиыңызда со школлардан. Жиыңызда беріңіз, мен сізге қайтарияқ па? Қайтарияқ па, маша. Олар ойлана болар, мен мұнадан көп қайыр көрік пен деп. Мұна кітапты да мен өзім ақшама шығарғаман. Сонан себеп, кітаптан қайыр көретін болсан, сен білесін, кітап шығар қайыр болатын. Сонан себеп айтатаным, мені бұйыл ана тілдің йылы деп белгіленеді. Едіге общественная организация, едіге де соны салған ноғай тілінің йылы деп. Ол ару зат, ол керекли зат. Білкі бір ерде біреу нетпесе алмаса адемлердің сезімі туып, адемлер өзінің тіліне қайтар деп. Ерте кеш болса да қайтақлар. Десе қайтпай бойлақты ол. Ана сүтімен кірген тіл йойыл болмаға керекті ол, йойыл яқтаты ол. Сонан себеп бізім язғанымызды бір 50 елдан, 100 елдан яңы несілгесе, айын адай адемде болған екен деп, қолына алып қаряғына шегім йоқ. Көтер шекленмеймен. Сонан себеп мұна кітап түзеті анда да Насыпхан Хусиновна мен Суйынова мен да кеңесіп, ол да өзінің қолында болған затын маға беріп, архивтен алған затын ярдам етті, мен оға үйкен сау олайтымын. Мен айтпаймын, мұна кітапқа бәр затта кірген деп. Көп заты қалған, білкі біреу өзі есіне түсіп, қала менде қаршегейім, мұнаға біраз болса да қосым етейім деп, үйкен болмасын, кішкей болсын, кітап шығарса, оға біз бәрі ноғайларымызда разы болақпыз. Мен сонан себеп айтамын. Шалғыз айтқандай, еллар осса да, өмірлер осса да, сөз жойылмайды. Емен инанамын, Зейд Кайбалиевтің сөзі жойылақты ол. Алла бұйыртса, Шәдет азаматына осы кітапты бізім оқушыға етер, оға тиісті белгі берерлер. Әлбетте, енді бастап сұрау, енді бұл кітапты бізім адамдар қайдан таппа болақлар, қайтып оны таралтпа шалсаяқсыз. Білмеймін, сөйлі интернетке түскен кітаплар. Білмеймін, қайды болақ, зат болақ, кім... Мен білістен бұл кітаплар бас деп библиотекаларға, школаларға, түспеу керек, институтларға түспеу керек. Неге десен, бірерлер аляқта полкас аляқлар, үндір үклерінде тұрияқ. Науын мен Москваға книжный палата еверге мен уже 28 кітап. Аше, оны аладылар. Ондан соңда музейге ебердім, Кизлярский музейге ебердім Багратионға. Оларма Курманалиев ақында бір кесек материал еберділер. Сүйті-сүйті, сонда кітап түспеу керек библиотекаларға. Аше. Ең бастап. Аше, школаларға түспеу керек, институтларға түспеу керек. Олар білмей керек. Сол қарарды қараймын мен, білмеймін қайды болағын. Ешті бәрзатты егі болар, Шәдет азаматына сөз кітаптың шығуыман құтлаймыз. Емтада екі икон құлық. Ол екі хрестоматия, мұны 9-шы, ем 10-шы класылар үшін шыққан ноғай адабиятының хрестоматиялары. Сосы құлықты қайда язушылар кіргенлер, қайда да бір яңылықлар қосқан боларсыз сосы кітаплерге де. Недесі олар мұны
со 70-ші елардан алып бір түзілген кебімен келеділер. Амыны бүгінгі заманға келісілі, белкі бір затлар, яңылықлар бар болсалар. Ем со, кім еңді бізім сыйлы язушыларымыз, қайды авторлар кіргеннер? Мен Зейд Кайбалиев 2021 елда шыққан. Көтірі, не, яңы. Ашы, мен яңы піскен өтпөкті. Ашы, яңы піскен өтпөкті. Налар бұлтыр шыққанлар. Не, налар хрестоматия ту, ау оқу кітап болады. Неге десең, біз алдын 11-ші класқа, біз оқу кітабын айырым, хрестоматиясын айырым еткенек. Сонан бір 4-5 ел неткенен соң ауысты. Енді хрестоматияда оқуда бір кітап болған. Сонан себеп листажы да аз болған. Айырым болған болса көп болады. Біз қараймыз нелер школларға кітап язғаннар біріншілей незатқа қараймыз. Язушыдың еткен ісі. Оның шығармаларынан балаларға келісілі затларды, тәрбиелі темаларын, қайдан білейін патриот темаларын алып қараймыз. Едаплықты, өстірген бар темаларын қараймыз. Неге десен, біз білеміз, сенде ару білесін, шығарған кітапларына қарап, кинолар түзетен еділер. Ашы. Сөйледі сондай. Сондан себеп біз айырамыз. Ем айырғанда да оларға біз қараймыз әр заманда да. Ондан соң біз регионларда тұрамыз басқа регион ноғайлар. Бір ноғай болсақ та, бір тіл болсақ та, но регионымыз басқа. Біз сонан бе, үйтіп болса да біз айырмаймыз. Біз олардың Дагестан ноғайларының шығармаларында кіргістеміз. Міне, не де көріп тұрсыз, суретлерінде Дагестан ноғайларының несі картлерінде, затларда салып, олардың ішінде олардың шығармаларда, затларда кіреділер. Міне сөйлі біз айтамыз, тіл үшін күресіміз барымызды. Тілді сақлақ деп. Кім сақлақты? Айел, айелдетсін мектепілер. Бала баулар, бауында сақлақлар. Оқытушыларға тіл сақлауда үйкен боршылары бар. Сондан себеп, білмеймін, біз көтерімізді қышқырамыз, тілді сақламаға керек, қат сақламаға керек. Қайтып сақламаға керекті, незат етіп сақламаға керекті. Оны біреуді айтпайды. Сондан себеп, білмеймін, мен де білмеймін, қайтып сақламаға керекті тілді. Айтқанман, халва-халва десе, адам аузын татлы кірмейді. Бізді сақламаға керек, сақламаға керек деген үшін, қайтып сақламаға керегін бізді білмейміз. Лезат етпе керек. Неге десен, прогресс дұсаулай дүнияда білмеймін. Көп адемлер, көп халқ мұны со проблемады шеше алмайдылар. Ашы, сол мәселер бізім алдымызда, әркіміздің алдында тұрады, язушылардың да алдында, литература ветлердің, бізім әлімлердің, оқытушылардың, балабауларының, құлықшыларының, әрбір ата-анадың да ол боршы, сол затты дайымды айтып тұрамыз, сол амалларды үзлестіреміз қалайда болсын, сол зат бізім енді бас боршымыз деп, енді де мені бүгінде алдыда да қалайық. Шәдет Асанатына, мен сізге Бекекон разылғымды білдіремін. Мұнадай сосындай суық күнлерде бізге келіп, өзіңіздің заманыңызды мен бөлісіп, ойларыңыз мен бөлісіп, сосы кітаплер, яң кітаплер шыққаны мен құтылаймын.
ызықалын болсын деп айтылады бізде халықта. Ем бізім оқушыларға әрі кітапханада болсын, мектепте болсын, институтларда болсын, сосы кітаплер етерлер, иншалла. Ем сіз өзіңіздің қолығыңызды әлді көп-көп еллар бардырасыз деп сенемін. Әділхалқ ауылының яшаушысы Айсе Абайкерейтова ақында айрым бір кітап язба болайық. Оның бізімен еолғысуы, ем хабарласуы тап бір сәтке ұзалды. Ама сосы кеңесуден еңді игі үзіклерді сізге бермей сүйеміз. Айсе Абай, мені бек екен яшауды өткөсіз. 87 ясыңызға келіп, 88-ді отырдым. А, 88-ге толғасыз, сома. Ашы, 88 яс, обек, икон, яшау. Көп затты басыңыздан атқарғасыз. Нәсіплі вақытларыңызда болғанлар, қайғылы вақытларыңызда болғанлар. Көп болды. Мұны, со, бұрынғы заманнан алып, қайдай әйелді туғасыз. Қайтып сізді атаңыз, анаңыз тербиялаған, өстірген, Не заттан үйреткен яқауды. Бұда сол заттан басалсаңыз екен. Атам науылда тұғып, науылды ескен. Атам манас қарашай болын. Атасын оғай казаковлардан болын. Атам науылда ескен, науылда құрлығы өтіп басылаған. Колхозда председатель болып басылаған. Колхоз... Коммуна дейме, не дейме, басылаған замандан ауын председатель колхоз өткелдер. Соннан ол 36-й годқа ши колхозда председатель болып құлық өткел. Атам. Аши біз әледі үйкен түгік. Соннан ақамды алдын Черкеске түгеді, Баталпашинскеді. Коммунистілерді қаяқыл сүйсес, яқа еберіп басылаған артта. Науын сонда зағат контора директор еті үйверді. О заманда да зағат контора деп айтылмай танеді. Зағат жиып шиырио дей танеді. Ашы. Сонда директор еті үйверді. Ақамның дөрт несі бар еді. Дат деп айтайын. Мына кито кумардың ақасы құлық өткен өтсінді. Елдасылары да заготовителлер. Дөрт заготовителі бар еді ақамның. Сөйлі біз тұрған үйдің орнына икон военный комиссариат салынған, сынасит етілініп. Сүйерді двухэтажный кішкей государственный үй бар еді. Кішкен екей двухэтажный дөрткіл үй государственный бол. Біз сонда второй этажда біз яшадық. Темелінде заготовителі Китоков Мұса деп мұндан әкеткен еді. Китоков Умардың ақасын. Онында бір қызы, екі ұлы балалары бар еді. Семьясы бар еді. И екі шеркеш заготовителі бар еді. Дакумов Ислам, Цеков Али Мұрза деп. Хабеский районнан, Индючік бұнен неден солар бар еді. И бір орысты заготовителі бар еді. Анам мадист кеді. Бек партной еді. Атамның сапожный мастерской еді бар еді онда. И кожа тігетарын ательясы да бар еді. Анам сонда главный булгактырын пішесі мен екеуі, сонда пальтолар, алтын көрт кетілге еқ, нады пиджаклар кожынлый. Сөйтіп солар тігіп, сөйтіп тұрдылар. Абыз әлі кішкейік, школға бармайды әнек. Главный булгакторы да грех еді, папанда пула деп. Онда екол бар еді. Бек дружно сонда яшадық. Да, 40-го года. Сізің әйелді, сіз неші бала едіңіз? Біз әйелді екі қардашым бар еді, и бір аптем бар еді. Аптем мұнда семьясыман яшайтан еді. Екі қардашым мен. Біз неде ясамыз, Баталпашинскеде яшамыз. Қардашым сонда учительский курсты құтылды.
курсом, о заман да бельмимен, училищем, дат поганды. Соны кутылып, кардашымды икон халқы учитлетуге бердилер. Это до войны, Кауагаши. А бізді биягы ақамды Хабеский районга, Хабезге кошырдылар, онда да со зағат Жильширева директор етіп. Біз сонда 41 годқа шықалға басланғыши, біз сонда олған, ақам сонда олған. Мен сонда первый школға сонда барғаман Хабезге. Кардашым да менде. А бекон кардашым, мында учитель болып, құлық өтіп, аптемді тұратан еді. Аптемді байы бар еді, баласы бар еді. Сөйтіп. Сонан қауға басларыма ятып, кардашым 18-ге толған заманда повеске алып барды Хабезге. Бізге. Ақам, мен авамға. Біз ана орысларда ел папа, мама деген жоқпыз. Ақай, абай дейтеміз. Ақай-ау, абай-ау, маға повестке берділер службаға деп. Сонан қардашымды озғардылар, шеркетлер бек әруеті озғардылар, құрманлығы етіп, не етіп. Қардашым со 40-й годта 5-й майда кетті, со кеткеннен 41-й годта қауаға сүйірдің әкеткенлер оны. Қауға басылағанда бияғы ақамды әкеліп мында, сен колхозда астық еттірмей керексің деп, әкеліп тағы председатель етіп салдылар. Қайттыңыз мұнда? Қайттық ауылға, үйімізге қайттық. Аше, мені де со подростка қыз етіп, ақам апан аптемді бірге әкетіп қырға. Алдың колхоз ару болған. Көттері құлықшылар сөйлігіндей болып, үйлігін еге үйіне келіп, яда азық алып барға жоқ. Үйкен стан дейтан едір өзіманда. Үйкен не еді. Сонда қазаншы да бар еді. Құлықшыларға қазан астырып, үйлі асыларында нелерінде сонда шырып, кешкі асыларында шырып, құлықтар кешегі сіменеде қалдырып, сөйт құлық етінде әше қалқозда бегару құлық еті. Неге десең қауға басланған фронтқа асылық керек, асылық керек, асылық керек деп, ене сөйтіп, ақам 42-й годта, қаши председатель болып тұрды, 42-й годта, ашиба цетпесім, июль айында бор, немесілер келді бізге. Немесілер келгенде колхоз шаштылар. Менің ақамдыға брон берген еді, фронтқа кетіп түксін деп. Ақам кенеде партизанға кетемен деп, партизанға кетемен деп, Жилабиев, Рахмет, Оралден Атой деп, Межіп Баубек, Атойдың тұқымын мұтқаман. Ақаңыздың аты қалай еді? Махмут, Казаков Махмут деп айтылған, көтер Махмут Эльбус Дукович деп. Аше, сөйтіп, неге кетемен деген заманда анам елады, анам ерога ұритан еді жүр, ерог мараз бар еді авам. И сосет ақымды ауыл адамлары біреу полицей болды, біреу бірші болды. Науын шаққанар ұсладылар. Егер дейсен ауылдан шығып кетсең, әйеліңді қырияқ бізді. Соны мен ақам шықпады. Ақамды со алтай тұрды неместер, бек қинадылар. Бізді де қинадылар. Сіз орамға шығияқ түксіз көтері, енді сіздің баласыңыз құтылған деп. Біз со алтайды ақамның атасынды байродный қардашы бар еді, Мысыр Казаков, Мысыр деп, мұны ауыл шетті яшайтан еді. Кешеден кеше соның подвалына кетіп бізді. Кеше келіп сізді қырып кетпей ойлақлар деп. Со алтайды бек қиландық. Ақамды 5 сәтте тұрғысты бекі немет салып кетіп, кеше 8 сәтте 9 сәтте әкеліп салып кетеді. Егер дейм кетсең, әйелің қырылық ясырынсаң деп. Ғыра бер қаздырып тұрдылар ақамға. Бек қинадылар. Сонан Кубан мәмей деп, бір әру қарт бар еді қоңғысымыз. Соның сарайы бізің үйгі напротив тұратан еттіп.
Сол язык, сол қарт бір бек таң қарт еді язық. Ялтқан еліп болсын деп бұрамыз көтірі сол қартқа. Анардың арасында үйретті. Ақамға біздіге әйелген зат етегін аңлайтта келіп бізге еткеріп, ақамды үйіне алып кетіп, сол сарайын басына Озаманда тоба не ябылғанды, ябу не? Қамыс тоба. Қамыс сор ябылған. Мына дей тесік етіп, терезе етіп, біздің үйге қаратып, кішкей тесік етіп, мені надан қарап тұрсын үйімге. Кешеден кеше сарайын табанында ятяқсын деп. Со көп спасат етті ақамды, көп ерден. Кетек заманда, немесе кетіп басылған заманда, бияғы қарт келіп, сені өлтіріп кетеклер. Деп бияғы ақамды ясырып, бізді келіп со, Мысырдың подвалына кетіп салып, бізді таппадылар, сонымен кетті. Сақлағанлар сізді. Бізді сақлағанлар ашы. Сөйтіп, сонынан олар кетті, кетіп, онасын бияғы колхозға ақамды председатель етіп, қайтара колхозға салятыр еді. Ақам тіледі. Мен көп күшімді бердім, но ауылдағы көп адам мені аңламады. Мен ендіксі жүрегімді беріп, на ауылда құлық еткім кемейді, деді. Ақам открыт айтты. Құлық еткім кемейді, мені любой құлыққа да жіберіңіз, делкі ауылда туы, деді. Сонымен ақамды, правда, питомник бар еді, міне сөлі не бар, газовый не, ес-мес салынған. Сүйерді үйкен правда питомник деп, үйкен садыман, үйкен ағаротыман, бақшасыман. Сонда организация бар еді, сонда директор етіп ебердіңдер. Біз сонда көшіп кеттік. Сонда яшадық, одан адығы қабілгіш қолға бардық. Қардашыңыз қайтты ма қалғадан? Қардашым, анам язығы ятады. Абам грамотный еді біраз. Қардашымнан жоқ письмодан еді. Қардашымнан письмо жоқ. Қызлар, со, қоңыз, өзіміздің қоңыз қардаш қызлар, қардашым мен бірден қызлар. Письмо етіп, үшкінші письмо жазып, абамға келеділер. Абам қарап, сіз мен көңілімді әрбет үшін әкегесіз. Менің әскер бейімнің почеркі жоқнады, оның сөзі де жоқнады. Деп біледі абам соны. Абам соны білмейді, білмей. Немесілер кетті январь басылап, көшіп кеттілер, 16 февральде абам өлді. Абам өліп, абам етісі болған заманда біздің солдатлар келіп басылады, бізді аяп. Қардашымдан да письмо келді. Абам оны көрмеді, өкінішілі кетті. Госпитальде жатқан, екі кере контужен болған, бір кере яралы болған. Сонан письмоны жазға жоқ. Ең соңы Ленинградский блокада да болған екен, сонынан письмо келді, оннан отпускөгі келді қардашым. Прямо неден отпускөгі еберділер, бияу үшінші керек госпиталге түскен заманда. Отпускөгі келді, қыз алды, тоқтамыстан қыз алды. Ақам тойын етті ашы. 15 күн ішінден де кетті қардашым. Кеншік те біраз тұрды да Түркіліне кетті. Анау бия қауға кеткен. Со қауғадан айланып қардашым менім 46 ботта келді. Қауға құтылғаннан соңда бір курсылар оқыған чекист болып МВД деп айтылмайтан еді, МГБ дейтан еді. Со МГБ-де Черкескеде құлық өтіп басылады 46 ботта келгенде. Әскерби Казаков. Әскерби Казаков. Әші Казаков әскерби. Ана қардашымда школды құтылғаннан соң Бакинский милицейский школға бар кетіп, олда оны құтылып келіп, Черкескеде сіледі бәтіл болып біраз етіп, онасын Адиге Хабілге начальник милиция болып келді. Оннан оны неге еберділер. Ставропольский край, село Когультаға начальник етіп еберділер. Ол сонда құлығы өтті. Семейный болды, екі баласы болды. Сонан соң, ондан ерте шығадылар да біраз неге пенсияға. Сол шыққаннан соң,
совхозда отдел кадр болып өтті. Қардашым бос тұрмаймын деп. Өзіңіздің әйеліңіз қайтып түзілді мына. А үйкен қардашымда сөйтіп со Черкескеде МГБ-де құлығы өтті. Первомайский, по улице Первомайский этаж здание бар еді МГБ-де. Второй этажда ана почтаветінен екі терезе мен қардашым кабинет еді. Қардашым бек ұста, бек грамотны еді. Сонан он Ставрополға көшірділер. Онда құлық өтті. Сонан сон шыққана сон өзінің профессия үштіл болды қайтарады. Орағалінде үштіл болды. По истории, по географии преподаватель болды. Сон мен өлді қардашымда, ауырып өлді қардашым. Ана қардашым, милиция ететтен қардашым, мотоциклден соғылып өлді. Екі баласы қалды, шепшесі қалды, сөйтіп өлді. Өзім бір яслай киіп көгеттім, анам өлгін. Ақам бір өу алды, бізді бек қинады. Оны бір елдің ішінде оны жіберіп, екінші бір өу алды, о да бізге ана болмады. Бізді қинайды. Әптемді өз алдына семья. Қардашымды өз алдына семья ұжы. Әші, сіз ең кішкей боласыз әйді? Әші, екеу болып, қардашым мен, мен қаған ек екеуіміз әші. Сонан атам қайғыра да шысу, мұна дядясы бола таған, мүсірдей тағаным, пішесімен бек, өпшім ақам түркін еді, шитай. Сонды еді. Солар бір қысқа яқыл тауып, на, өз бала таппайтаған қысқа яқылы. Но өксүзлөр караган. Кардашынын пишелери таслап кеткен, аптесинин сиңлисинин балалары, сиңлиси өлүп калган, алты бала караганчу пиши. Су бала таппаган пиши, натак өксүздү караган, менин эки баламга да ана болак болур деп. Атам сону алды. Со заманда атам айтты язык. Анаңыздан соң мен бек тентіредім. Мен балам, сіз енді есбілгесіз, ақамыз не көп пішаладып деп айтпаңыз. Мен өзім көп ше іздемеймін, сізге ана іздедім, деді язық. Сөйтіп әші, ну, қайтақым айтқандамында бала таппаған қысқа яқылы, ол аналық етіп білмейді, яман болмайды, ну, елу бермейді. Мен 17 жасында киеуге кеттім. Киеуге кеттім әші. Бардым, жашадым. Қайнанам бар еді, қайнатам бар еді. Но қайнанам мені воспринимат етпес бек. Не десен, мен үксіз қызағым келмейтін еді ұлымға. Анасыз қызағым келмейтін еді. Деп мені іліп атпады. Со менің жүрегімге бір бек тиді. Сонан ақамға келдім. Бұры бір елді яшаймын әші сонда. Ақам айтады, қызым сөз сөн бір тыншаймайын дей көремін. Мен созымында елап айттым ақамға. Мен айттым, тыншайғаман дедім. Көте қайнатамды бейару дедім. Барған адамды бейару дедім. Ну қайнанама өксіз деп айтады дедім. Со менім жүрегіме бек тиеді, мен тұрғым демейді онда дедім. Созымында қайташы қызым деді. Ол сөйлеуштен саға түскөлі бауырына сені бас бағаннан соң. Ауыр аяқыл болып қайттым сонан. Қыз таптым үйге енді. Баламды әру нетті. Өзім құлыққа бараман, құлыққа өтемен. Анам қарайды балады. Өгей деп айтпайды. Қарайды бек. Әру қарады. Сонасын, на Әмина атасы, на мені бір қардашым. Казаков Валерий Натасы, ақамман трайроднилар ор. Со қардашым берді мені, нар наталарына. Бергені, онында қысқа яқылысы, науы, яссаманында
Нақа түскен екен. Қысқа аяқлысы, ауыр аяқлы болып қалып, бала табады да, қыз табады да, қайнанасына, қайнатасына тасылайды да күйеуге кетеді екен басқаға. Оның да бір баласы бар екен. Сонымен, менде де бір қыз, орада да бір қыз. Сонда сөйлестік аши. Мен айттым, мен өксізлікті көргім мен дедім, өгейлікті. Мен бір адамға да өгейлік болақ тұрман дедім. Сен менің балаңа ата болсын, мен сенің балаңа ана болақпан дедіңіз. Сөйлесіп, екеуміз жарастық. Қайнанам да бар еді, ару қайнанам таң еді, бек сүйетан еді мен. Деп, көп жатқа да үйретті қайнанам. Ясылай барғаман, екінші барғанымда 26 олмай барғаман. Сөйтіп барғаман. Аллаға шүкір, сіз мен баламсың. Езіңізді Алла сыйласын, арт артынан на үш ұл туды. Бес бала болды дейді. Оқыттық оларды, адам еттік оларды. Хазайыным бек құлықшы адам еді. О да болсын, мен де болайым. Құлыққа, өпшім, керіпті ұна құлық, деп, місетсіңе жоқпыз. Құлық таппасақ, қара құлық деткеміз. Тапсақ, әрі құлық деткеміз. Сөйтіп, құлық еттік. Онасын, 50, 7-й ғот қаши. Сөйтіп, неттік әші 50, 7-й ғот. Әші 50, 7-й ғотта науызақ сұқылат болды. Науызақ сұқылат болында мені памышын үйетіп алды. Сонынан, әне, 88-й ғотқа ши, мен сұқылатта құлық еттім. Хазайыным ертелді ши, инфаркт болды. Икон олым 26 ясында машинмен соғылып, главный инженер болып, институтты құтылып келіп, қыз алып, бір баласы да бар еді, яңы туған баласы бар еді. Соғылып өлді ол. Сонынан соң атасы көтере алмады, үйрегі бек қиланды, инфаркт болды. Бірінші инфаркта спасат еттілер, екінші де еттілер, үшінші де ет алмадылар. А мен қысқа аяқлы қайтақым айтқан заманда да, то баламан алданасын, то бір шимен алданасын, то бір шиетесін, но қысқа аяқлы қаты болады қайтақым айтқан заманда да. Ер адам емсақ болады. 60 ясында кетті хазайыным. Бек ару адам болған деп айтадылар, мен мені естім. Ауға келген қонақты, тек ол сыйлайтан әттіп, сонды да әру сөздер айттылар әменнің атасақында. Біздің мұна үйгі кемеген адам. Неге десем, атамның үйгінен баслады, үйкен қардашымды үйгілары, екінші қардашымды үйгілары, өзімді адамлығы. Сол затылар мен ауылға қонақ келіп, ауылға қайдан не келіп, бір үйгі де барға жоқлар, бір өден де сора жоқ, даже разрешение сора жоқлар. Біледілер, что всегда менде некен. Мен хазайыным болсын, болмасын. Келділер ме? Қош келдімді айтып, оларға бар затымды нетсіп, хазайыным кесе көтеріп бек сүйін өтанеді. Ай, сіз сау болсосы сүйтіп нете таныңа. Жоқ, қаныңа. Мен хазайыным жоқ үйде деп, сыпатыңды түрлендірмейсін. Түрлендіргі ойықпан бір адамға да. Атамды бет үш көргін көтері заманда да. Не десең, атамды апкомман, крайкомман құлғы өткен бірге. Хазайырымды сөйтіп бет неткен. Опшым, сөйттікті балларды бес балаға да үші образование вердік. Ашы, екі қызым біреу математик болды, біреу русовет болды. Екеуі де тоқтамысқа күйеуі бардылар. На баслап өлетен құрманым главный инженер болды атыпыда. Аминім зоотехник болды. Русланым строитель инженер болды. Русланым да өлді. Онында екі баласы қалды. Үш қызы бар еді. Каникулға келген заманда икон қызын мен ерді машин, көзім алдында машин соқты. Ода біз маға бек ауыр болды. Көп қиындықлары көрдім. Атаның қиынын көрдім, қардашларым қиынын көрдім. Қардашларымды өзім көрдім, әптемнің қиынын өзім көрдім. Көп қиындықлар көрдім, но Құдайдың құрманы болайым, Аллаға бек
разыман, маға қайрат демеу берді. Өзімді шүкір етімен Аллаға да берген күнде бердім, қуантқан күнде қуанттың, елатқан күнде елаттың. О, сенің үшін деймен Аллаққа. Асыл болмаймын. Нетейм. Енді қалған балаларымға деп қаған балғанымды, икон қызымды өлді, асыраған әрі қызым. Онында үш ұлы қалды. Үш ұлы да әрі семейіне сөйлі. Қызым мен Аминан, Күшлухан. Күшлухан бұлғарфыларға кейуі барған. Бір ұлы бар. Екі ұтапқан еді, бірі өлді. Екі ұтапқан еді. Ода Черкеске де, ескенде болсын бұлғарф расул. Білемін, танымыз ашы. Ол первый мұнығым. Мен 40 ясыма толған заманда соны қолыма келіп берділер. Нау первый мұнығым деп. Мұнықларым дару. Ана қызым шылы бар. Шығы де жұмыс етіп әйелерін асырайды. Ару. Біреу қызалғай оғалы ортаншысы. Қарады да кішкейіне де айттым. Үйкені қызалған ұжы үш баласы бар. Ортаншы тұрады. О, қарап кішкейде тұрады. О, Борик кітапын кішкейімді. Кішкейімді. Борик дедім айтым, сен қарама дедім мана. Ал қыз, о да алыр. Ана ойын тәліға йоқ. Аманан үш баласы бар күші. Дөртіншін табиқын. Сонды ебін оқыларым. Русланымын екі қызы бір барма берге байға барды. Шеркешке үш ұлы бар. Ана қызым, ана қызы Балтауына барды, Матакаевларға барған. Онында үш баласы бар, екі ұл бір қызы бар. Мына кішкей балалар, мына сөтігірімді ерін? Мыналар Аминтікілер. Аминнің үкен қызы бар, Фарида Сөліхан Тимансискиді, Фарида. Алқадай-қолқадай екі ару баласы бар. Қызы мұны 21 ясында. Бір последний курс Краснодарда оқиды. Олы мұны 9-ді. Балалар әру. Өзі де ғыланай бұлақтыр болып бір фирмада құлға тен. Әру ода. Назуридан да Ағайгелдиевларға байға барған. Ағайгелдиев сапар деп бар еді. Байы МВД-де следователь болып өтеді. Үш баласы бар мұнен әр. Со, бұрға сүйінемін енді. Атам айтатан еді, атам сүйгді айтатан еді. Бізге де сүйтіп үйреткен. На күйеуін еді, мен хазиянымға да сүйтіп үйреткен. Құлық етсеңіз, дейтан еді, ярлыға ямау болыңыз дейтан еді. Сүйгді ярлыды бар жатетіңіз. Ялғызға қардаш болыңыз дейтан еді. Со айтамын, айтқанын ұслап, мене бүгінде бұғышыды, соларды өтіп тұрамын. Үйкен қардашым кегенде орыс пішалған еді, орыс ке қысқаяқлалған еді. Екі ұлы бар, біреу Курсавкада тұрады, біреу Йоргскіде тұрады, семейнилар. Үйкен ұлы өлді, мене өлгөлі екінші ел. Олардың да балалары бар, әру. Орыс деп тасламаймын, олар да келеділер, мен де бара, біз де барамыз, олар да келеді. Әру, дем. Соларға көңілім тоқ. Алла шүкір. Со балаларға көңілім тоқ. 21 мұнығым бар. Көтересі дәру. Қартабай. Сүйтірадылар. Кеншегімде әру. Көтері бек әру. Со бір кеншегім бар. Ана кеншем деп бар, ашы Русланым йоқ, но тасламайды ода. Келеді, балалар да келеді. Балаларын алып, балаларын келеділер. Тасламайды ода. Яшауымға жалуат сетпеймен, бүй ару. Қазайын мен дару ясадым, қайжаным мен дару ясадым. Тен юық, қардаш қауым берекет берсін сыйлайдылар. Бүгінде бұғышыды сыйым бар. Құдайға құрманы болайым, айтамын, маға сосиды бердірген Аллаху Тала. Ашы. Ақам көп затын алғамын. Көп зат үйреткен ақам. Ана да болған, ата да болған. Бек разыман атама да. Хазяйнымға да,
яшауымға да расымын. Тағы да бірнеше мерекешіді туғанлары құтылайдылар. Икон халықтан лидер крестьян фермерлік хозяйствадың таңбадасы Абдулхамид Баисов өзінің 65 иллық мерекесін белгілейді. Ауыл хозяйства тармағының өрленуіне икон үлісін қосқан Абдулхамид Мусабеевичке берк ден саулықты, нәсіпті, ем ұзақ өмірді сағынамыз. Ем сосы ерді сауғаға береміз. Сүйдім сені, жүрегімді ұслап, елай сүйдім сені, сені. Тағы да бір құтлау. Черкестің участок врач-терапевт Мадина Карибова сосы күнлерді өзінің туған күнін белгіледі. Өз туғанларын бәрді қардаш қауымы құтлайдылар. Ем оға нәсіпті, саулықты, яшауында тек игі күнлерді сағынадылар.
Баалы караушылар, сонымен «Кеш яхшы болсын йортымыз» деп аталған программамыз соңына келді. Мен де сізімен аманласамын, яхшылықпан қалыңыз.